Хей, барлығыңа ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен, Крон. Бүгін бізде Нұрлан Қалам деген ютубердің Қаламсан серверіне қалай Java-мен кіру керектігін үйренетін боламыз. Яғни бұл Java компьютермен емес, телефонмен де жұмыс жасай береді. Бірінші мына жақта Pojav Launcher деген нәрсеге кіреміз. Сосын мына жақта осындай «Добавить учетную запись» деп тұрады. Менде Крон деп тұр, мен тіркеу қойған. Короче, учетную запись басқанда локал аккаунтты басып, сосын өз никтерін жазасыңдар. Мен Крон деп тұр. Ал сосын мына жақта дефолт бірдеңе бірдеңе деп тұрады, короче, осылай тұрады. Сосын новый профильді басып, Optifine дегенді басамыз да, 1.21.4 дегенді басып, мына біріншісін басатын боламыз. Сол кезде бізде файлдарды жүктейтін болады. Не, біраз минут күтеміз. Сосын осындай бірдеңеге жібереді. Сосын аяқтың астында бір неме жүктеліп тұрады, сол Java версия жүктеліп тұрады. Сосын жүктелгеннен кейін осындай Optifine деп шығады. Сосын біз играть деп басамыз. Міне, осындай болып тұрады. Сосын кіреміз, бізді кіргізеді. Mouse деген, міне, мышка қойып алуға болады. Мен өзім настройкамды жөндеп қойғам. Осылай жөндеп алсаңдар болады. Жөндейміз десеңдер, раскладка управление, ұру, бірдеңе бірдеңе дегендерді өзгертіп алсаңдар болады, бүйтіп қозғап қозғап, короче. Сосын сохранить деп басқан соң, ОК ты баса саламыз. Сосын покинуть редакторды басамыз да, даны басамыз. Сосын осылай бізді кіргізетін болады, Mojang Studios деп күтеміз. Сосын кіргенін осы деп күтіп тұрамыз. Ал міне, осылай кіреді. Мен өзім тілімді қазақша қылып алған болатын. Сендерде ағылшынша болса, бүйтеміз: баптауды басамыз. Ой, осындай настройка, анау language деп тұрады. Соны басқан соң, мына жақта астынан қазақша, Қазақстан дегенді іздейміз да, дайынды басып, сосын бірге ойнауды басамыз. Сосын сервер қосуды басамыз да, мына жаққа біз Қаламстан деп жазамыз. Ал мына жаққа сервердің IP-ін жазатын боламыз. Былай, play, ой, play Қаламстан kz болды. Дайын басып жібереміз. Бір жақта мына жақта шықты. Короче, осыған кіреміз біз. Міне, енді мына үстін басқанда, серверге қосылуды басып жібереміз. Сосын осылай күтеміз. Мына жақта авторизациядан өтетін боламыз. Логин, құпия сөз, логин дейміз да, сосын өзіміздің қалаған құпия сөзімізді жазамыз. Мен мына жақта шықтым, спавнға барып көрсетейін. Міне, мына істемейді спавн. А, міне, міне, спавнға келдік енді. Сосын міне, спавннан шықтық біз. Міне, мына жақта ойыншылар жүр. Сосын біз бүйтеміз. Мына жақта, мына жақта келеміз ғой, иә. Оны бағана тұр алдында, бағана көріп. Бүйтеміз, мына жақта оқиық. Нағыз шытырман, мына мына бұзық бала читерге қарсы ережелер. Серверде кез келген тыйым салынған бағдарлама, бірдеңе бірдеңе. Бірдеңе бірдеңе. Мына жақта X-ray қолдамаңдар. Сосын Айта кетейін, сосын X-ray қолданбаңдар. О, мына жақта зор нәрсе тұр. Короче, мына жақта FPS көру үшін debugты басамыз. Ойбай, о, менде FPS түсіп кетті, е-мое. О, 31. Көтерілді жатыр. Көтерілді дұрыс. Негізі менде 60 FPS дейтін. Сосын бүйтеміз чатқа. Бүйтеміз. Не? А. Бүйтеміз сосын. Мынаны басамыз. R Т П. Ей! Дервин! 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 Дервин кірді жеге. Дервин кірді. Дервин! Дервин! Ебать, Дервин тауып алғансың ғой, жігіттер. Ебать. Дервин! Ебать, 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 ебать. Мәш дейді. Шокпын. Ё-моё. Видео түсіріп жатырмын. Амандастық. Әрең кірдім мына дейді. Давай, бірдеңе бірдеңе жазып жатқан шығар. Тг звондаймын, мен де түсемін дейді. Болды ғой. Болды ғой. Жигелер айтпақшы. Короче, видео аяқталды. Тіпін басу үшін бүйтеміз де РТП деп басып жібереміз. Сосын мына жақта қарапайым телепортацияны басамыз. Болды. Сөйтеміз. Барлығыңа всем давай. Сау болыңдар. Мен екінші часть күтіңдер, дермен видео болады.